Қазан үзегі иртәңгі 9. Юллама башланырға нәқ бір сәғат уақыт бар. Шақырылған қунақлар бұқызыға ағыла. Уақиғаның әхәмиетін есепке алып, көбісі жидди костюмлардан. Иратлар зәңгер күрен түсілер гәстінік берсе, туташ ханымнар арасында милли киімні сайлаушылар бар еді. Әйтік мәдәниет министрі Ирада Юпова білен Дәулет Советі депутаты Альбина Насырова шулай айырылып тұрдылар. Сәғат 10 тулғанда барысы да залға кір бітті, әм Рүстәм Миңнехановны қарсы алдылар. Сәхне түрінде дәулет символлары орын алған, олар уақиғаға жиддилік те, тонтоналык та істей. Рүстәм Миңнеханов шығышын республиканың қазіргі халіне бәя беруден башлады. Хөрмәтті депутатлар, қадірлі ватандашлар, Татарстан республикасы өзінің тотырықлы өсішін давам етті. Аның негізінде іштемеғи саяси нықлық, милләт ара, конфессия ара тынышлық һәм гражданлық татулығы. Бұл біздің түп байлығымыз. Біздің ел зур сынауға душар етілді. Амалар тұрмышының барлық үлкелерінде шоғылыштабы. Владимир Путин сойлыған курс Россияның харби мүмкінліклерін арттыра, иқтисадының тұтырықлылығын сақлы дейді ол. Шығышының зур бір үліші мақсус харби операция, онда қатнашушылар аларының ғойлелері республика көрсеткен ярдәм турында еді. Ел ярымда 4000 тоннадан артық гуманитар ярдәм ұзатылған. Бүгін залда СВО-да қатнашушылар бар еді. Рүстәм Миңнеханов оларға рахмет сөздерін жеткірді. Зал басып құлшапты. Отанпәрвәрлік тәрбиелеу тарихи хақиқатны соқлау керек дейді Рүстәм Миңнеханов. Республика хүкіметі һәм Қазан мэриясына Жиңу паркында СВО-ға бағышланған мемориал зоны бұлдырға қошты. 2025 жылда Бүйік Отан соғышында жеңуінің 80 жылдығы юбилейға әзірлікні башларға керек дейді рәйіс. Келесі жылдың жазында Россия президентін сайлау ұзашақ, күзін Дәулет Советі депутатлары үшін тауыш бересі бола. 2024 жылда Қазан қабат зур халықара шараларын да ұздырашақ. Республика Татарстан продолжает развитие международного сотрудничества с зарубежными партнерами, отстаивая традиционные духовные ценности и историко-культурное наследие и построение справедливого миропорядка. Один из приоритетов, определенных главой нашего государства, развитие взаимовыгодного сотрудничества с исламским миром. Президентом страны подписан указ о проведении в 2024 году в Казани саммита глав государств БРИКС и БРИКС Плюс с участием более 20 лидеров стран. Для нас это не только большая честь, но и серьезная ответственность. В рамках саммита пройдет большое количество мероприятий, в том числе мультиспортивные игры БРИКС. Нам предстоит большая работа, в том числе по обеспечению безопасности, по подготовке сферы гостеприимства. Иқтисад, сәнәғәт, машина төзелеше, ауыл хужалығы, өсіш үшін һәр тармағының тұтырықлы ішләуі керек. Рүстәм Миңнеханов зур предприятиелерінің ішшенлігіне бәя бірді, яңа мақсатлар қойды. Учитывая важные значения нефтегазохимической отрасли, где сегодня формируется порядка 60% объема произведенной в республике продукции в условиях геополитических изменений, правительству совместно Татнефтехиминвестхолдингом нашими предприятиями необходимо разработать и принять новую программу развития отрасли на период 2025-2030 годов. Олда тұрған бұрышларының хәл етуде фән һәм инновацияларының әһәмиеті зур. Мұны күздә тұтып, Рүстәм Миңнеханов 2024-нә фәнни технологик үсеш йылы деп игълан итте. Понимая важность роли науки и инноваций в реализации стоящих перед нами задач, в рамках десятилетия науки и технологий в Российской Федерации, 300-летия российской науки, следующий год в Республике Татарстан объявляю годом научно-технологического развития. Разработки наших ученых не должны оставаться в лабораториях. На их основе нужно создавать новые производства. Иқтисад үсіші үшін әзірлікле білгішлер керек, үшіні мәктептен башлау зару дейді Рүстәм Миңнеханов. Сұңғы йылларда математика, физика, химия бойынша БДИ тапшырушылар кемеген. Ғыммен шортлар тегіз болуға қорамастан, имтихан нәтижелері республика көрсәткішлерінден түбен районлар бар. Туқай, Ютазыда имтиханыны 100 балға бір оқушыда тапшырмаған. Мұндай хәл болырға тиеш түгіл дейді республика рәйісі һәм милли мәғариф темасын көтере. Милли мәғариф системасы һәршақ біздің иғтибар өзегінде. Татар тілін үйрену һәм туған тілдерді оқыту үшін шартлар бар. Кадрлар әзірлеу бойынша іш алып барыла. Адамдар мәктепләре шілтәрі оңышлы іште.
Аллар милли мәғариф ресурс методик үзәге. Митимир Шарипулы, сізге бұл идеяны тәқдим етуіңіз, һәм әлігі теманы үстіруде шәхси қатнашуыңыз үшін бик зор рахмет. Аплодисмент, Митимир Шарипов. Татар тілі һәм Татарстанда яшәүче халықларының туған тілін сақлау, үстіру мәселелері бойынша комиссия тіл мұхитін салуға зур үлеш кірді. Хакамият органдары, иштимағай ешмалар білен, езге яқын ортақ проект болдырдылар. Әлігі шаралар татар тілін ғана түгіл, республикада яшәүче башқа милләт тілдерін, рус, чуваш, удмурт, мари, мордва тілін үз ішіне ала. Бұл үш милли мәғариф һәм мәдәниет өлкәсе үшін ұлы әһәмиәтке ие. Анайда бару үшін Марат Ғатыпұлы Әхметовқа рәхмәтімді білдірем. Марат, сізге рәхмәт. Рүстем Миңніханов халықтың тұрмышында турыдан тұры шағылыш тапқан тұрақ, транспорт, инженерлік һәм социал инфраструктура проектларына зур әһәмиәт берді. Быйылның декабрында М12 трассасы ашылашақ, Түбән Кама һәм Шалды шәһәрләрін урап ұзатырған М7 трассасы түзілә. Задача на 2024 год, это больше к нам относится, там вот наши федералы очень хорошо работают, Марат Шакирджанович наш поддерживает, здесь тоже поддерживает. Это строительство дорога Алексей Сальметис. Келесі елда Қозан аэропортында яңа терминал түзе башлайлар. Татнефтердемі білен бүгін ЮВТ аэрокомпаниясы Татарстан аэропортларынан 40 маршрут бойынша аша. Келешекте олар Қозан авиация заводында жиылған 4Ту-214 самолеты алашақ. Жемағат транспорты да яңартыла. Тезден 400-ден артық яңа транспорт қайташақ. Бұл техниканың 4-тен бір үлішін яңарту мүмкіндігі бере. Тұрақ коммунал қожалық тармағыда ықтибар сұры инженер шелтерлерінің 30%-тан артығын алмаштырасы бар. По-прежнему остаются вопросы к управляющим компаниям, к их техническому оснащению и кадровому составу. Остро стоит вопрос повышения безопасности обслуживания внутридомового и внутригазового оборудования и систем вентиляции. Бірге болғанда бұл мақсатларға ершіп бола, мұңа шек йоқ, дейді Рүстем Миңніханов. Біздің күші біз тырыш болуда, талантлы күшілерімізді, үлкенлеріне хүрмәт етуде, туған елге болған мәхәббәтте, ғайла кеметлерін һәм мәдени традицияларын сақлауда. Нәтижелер барланды, алардан шығып бұрышылар да белгіленді. Рүстем Миңніхановның шығышы 1 сағатта 10 минут барды, һәм ол келесі елға түп үсіш юнәліші болып тұра. Гүлнәс Сайфетдинова, Рәмзел Ғарипов, Яңа ғасыр каналы.